Ал балалар, сендер А әрпін үйрендіңдер. Ат, арба. Б әрпін де білесіңдер. Болат, балта, бет. Мынау Г әрпі. Гүл, Гүлсара. Енді Г әрпін жазамыз да, міне былай. Оның ортасын белбеумен байласақ, Ғ болып шыға келеді. Ыбырай Алтынсарин. Қазақтың аса көрнекті ағартушысы, жаңашыл педагог. Өзі әрі ақын, әрі жазушы, әрі этнограф, фольклоршы, әрі аудармашы және публицист. Бір сөзбен айтқанда, өз заманның ақыл ойшылы, әрі қоғам қайраткері. Бар саналы ғұмырын халқын жаңа заманның өркениетті елдерінің қатарына қосу жолын арнаған қара қазақтан шыққан бірінші адам. Ыбырай Алтынсарин, ананың сүйеуі. Кім сендерді балалар сүйетұғын, қуанышыңа қуанып, қайғыңа күйетұғын, түн ұйқысын төрт бөліп, кірпік қақпай, шешінбай тамызын сүретұғын. Кім сендер балалар тербететін, еркелетіп ойнатып сергітетін. Жалқау болсаң балалар, жаман болсаң, қамқор анаң көз жасын көлдететін. Кім сағынар сендерді шетке кетсең, ғылым іздеп тез қайтпай көкке кетсең. Ұмытпай жен кемінде жұлдыз сайын хат жазып тұр бесік көкке жетсін. Кім сағынар сендер келгенінше, құлындарың көзімен көргенінше. Сендер қайтып келгенде адам болып еш арман